Борышкерлердің мемлекет алдындағы салықты қарызын өтей алмай отыруының түрлі себептері бар. Мәселен, Түркістан облысы бойынша 24 миллиард теңге берешегі бар азаматтар банкроттық жағдайға жеткендіктен қазына алдындағы міндетін орындамай отыр. Ал оларға мемлекет екінші рет мүмкіндік беріп, шаруаларын дөңгелетуге қарасқанмен бюджетке түскен салық көлемі бар болғаны 178 миллион теңгені құрады. Борышкерлердің берешек сомасын жою мақсатында салық кодексіне сәйкес борышкерлердің мүліктерін сату арқылы берешек сомасын өндіру қарастырылған. Бұл ретте ағымдағы жылдың 6 ай көлемінде 853 борышкерге қатысты жалпы 1,9 миллиард теңгеге мүлікке қаттау актісі түзілген. Берешек сомасы өтелуіне, толығымен өтелуіне байланысты 695 борышкерге қатысты жалпы сомасы 1,2 миллиард теңгеге құрайтын. Облыстық борышкерлермен күрес басқармасының мамандары осылайша қазынаға қарызы барлармен күрестің түрлі тәсілін қолданып жатқанда, Бәйдібек аудандық салық басқармасындағылар бюджет түсімін артығымен орындадық деп жар салуда. Дегенмен басқарма басшысы қарамағындағы қызметкердің 50 мың теңге пара алып, оны мемлекетке 2,5 миллион теңге етіп қайтарғанда жасырмады. Бәйдібек ауданы мемлекеттік кірістер басқармасы жыл басынан бері кәсібін көлеңкеде дөңгелетіп отырғандардан қосымша 1,5 миллиард теңге өндіріпті. 2017 жылдың көлемінде өздеріне тиесілі көлік құралдарына 10 миллион 185 мың теңге салықтарын төлемеген 1165 жеке тұлғаларын анықтағанбыз біз. Былтыр 2017 жылдың көлемінде өздерінің салықтарын 2017 жылдың соңына дейін төлемеген салық төлеушілерді жыл басында біз уәкілетті органдардың мәліметіне сәйкес алып, түгендеу жұмыстарын жүргізу нәтижесінде 1165 жеке тұлғаның 10 миллион 185 мың теңге салықтарын төлемеген анықтап, біз олардың барлығына тиісті хабарламаларын жолдап, бүгінгі таңға 905 жеке тұлғаның 107 миллион 157 мың теңге көлік құралдары салығы бүгінгі таңға толық өндірілген. Ал Созақ ауданы мемлекеттік кірістер басқармасы 6 айдың ішінде республикалық бюджетке 21 миллиардтан астам кіріс әкелген. Бұл өңір негізінен қазына бүйірін жер қойнауын пайдаланушылардың есебінен толтырып отыр. Бірақ жер байлығын өндіріп отырғандар табыс салығын жасырып, арагідік салықтан жалтарудың жолын іздейтін көрінеді. Бірақ кірістер басқармасындағылар қырағылық байқатып, үстіміздегі жылдың басынан бері табысын жасырушылардан 48 миллион теңге қосымша салық жинаған. Жылжымайтын мүлікті тиісті табыс салығын төленбей заңсыз сатқан 5 жеке тұлғасын анықтадық. Нәтижесінде ағымдағы жылы мүлікті табыс бойынша 604 395 мың теңгеге тиісті декларацияны табыстатып, бюджетке нақтылай өндіріп алдық. Жағымсыз әрекетпен сонымен қатар мемлекет қызметте жұмыс істеп, жағымсыз әрекетпен босатылғандар бойынша ауданда 10 жеке тұлғалар анықталды. Тиісті хабарламалар беру арқылы 230 нысанды табыс декларациясын тапсырқызып, нәтижесінде аталған жеке тұлғаларға толығымен айыппұлға тартылды. Қазір мемлекет салық алдындағы қарызы барларға жазаны қатаңдатуға көшті. Мәселен, үстіміздегі жылдың 1-ші шілдесінен бастап салықтық міндетін орындамағандарға 2-ші деңгейлі банктер есепшот ашу, ақша аудару, қызметтік карта жасау сынды қызметтерді көрсетпейді. Жаңадан қабылданған заң бойынша борышкер қаржы ұйымының қандай да бір қызметіне жүгінген жағдайда ондағылар алдымен салық басқармасына сұрау салады. Егер қарызы бар болған жағдайда банк тұтынушыға қызмет көрсетуден бас тартады. Сондықтан салықшылар қарыздан жалтарғандар енді берешекті соңғы тиынына дейін қайтармаса, шетелге шығу былай тұрсын, атындағы мүлікті саудаға шығарып, қазына қаржысын түгендейміз деп білек сыбанып отыр. Ерлан Отарбаев, Дастан Әбдиев, ТВК телеарнасы.